Отандай Карымжанұлы қазақ өнері мен мәдениетінің білім саласының дамуына еңбек сіңірген бірегей жан. КСРО Мәдениет министрлігінің озық қызметкері, Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері, құрмет орденінің иегері, Семей қаласының және Абай ауданының құрметті азаматы, Республикалық Абай Құнанбаев қоғамдық қорының президенті. Еңбек жолын 20 жасқа толар толмастан бастаған, ол мәдениет саласына ғұмырының 25 жылын арнады. Оның ішінде қазақ театр өнерінің қара шаңырағы Абай атындағы қазақ музыкалық драмалық театрында 20 жыл қызмет атқарды. Театр саңлақтарымен бірге бір сахнада қатар жүріп, өнерге қызмет етті. Өмірін өнермен байланыстырғысы келетін, қазақ мәдениетіне қызмет етіп жүрген талай шәкірттерді тәрбиеледі. Жалпы bizim öngörde, bizim kasiyetli öngörde, onlar tuğan öngörde teatr degen söz osu bizim öngörde bastalıp desek eşkanday artık aytpaymız. Ulu Muhtar Әуезов 20 жасында Еңлік Кебек пьесасын жазып, ол пьеса Абай елінде киіз үйде қойылып, өзі режиссер болып, өзі суфлер болып, бастама жасалғаны белгілі. 1934 жылы Семей қаласында өкіметтің қаулысыменен 25 майда Ілияс Жансүгіровтің Кек деген пьесасыменен өзінің шымылдығын ашқан. Мінекей сол кезден бері сол театрда мен өз басымды айтатын болсам, сол театрдың іргесін қалап, шаңырағын көтеріп, уығын тіккен көптеген әртістермен бірге жұмыс жасадым. Отандай Кәрімжанов 1944 жылы 20 шілдеде тарихы бай шежіреге толы қасиетті мекен Абай ауданының Қанай ауылында дүниеге келген. Әкесі Кәрімжан Кенжебайұлы мен анасы Күлсін Сылдырбайқызы соғыстан кейін дүниеге келген 4 перзенттің кенжесі Отантайдың бетін қақпай өсіреді. Қарапайым тірліктің қамытын өрге сүйрей отыра, олар ұлының оқып, азамат болып қалыптасуына ерекше мән береді. Отантай Кәрімжанұлы 6 жасынан бастап Суықжал ауылында мектеп табалдырығын аттайды. Уақыт өте келе ағасы Өміртайдың қолына келіп, қаладағы номері 5-ші қазақ мектебіне ауысады. Есімі ел тарихына алтын әріптермен жазылған батырлар мен сұңғыла ғалымдардың алтын ұясы оның арманына қанат бітіреді. Кішкентайынан өнерге әуес жасөспірім 1961 жылы қолына аттестатын алған соң Семейдегі Мұқан Төлебаев атындағы музыкалық училищенің домбыра бөліміне оқуға түседі. Қазақстанның еңбек сіңірген өнер қайраткері, композитор Теміржан Базарбаевтың алғашқы шәкірттерінің бірі атанады. 1961 жылы Семейдің нөмір 5-ші қазақ орта мектебін тәмамдап, осы училищенің домбыра класы бойынша сабаққа түсіп, 1965 жылы ойдағыдай аяқтап шықтым. Содан 1965-тің август айынан ноябрь айына дейін облыстық халық творчество үйінде методист болып жұмыс атқардым. Дағдыр жазып, екеуміз студенттік өмірге алғаш қадамды бірге жасадық. Бірінші күннен ақ ол мамандықты іздеп келмегені көрініп тұрды. Өйткені қолма-қол институттан кейін де оған домбыра үйірмесін ұйымдастыру тапсырды. Соған орай ол үлкен домбыра өнер сүйер жастарды, ұлы бар, қызы бар жинап, сол тұңғыш институтта домбыра үйірмесін құрды. Ноябрь айынан осы 1965 жылдың 1968 жылға дейін Прикарпат әскери округының үрмелі оркестрінде музыкант және бөлімше командир болып еңбек еттім. Табиғатынан есту қабілеті жоғары музыкант Украинаның Карпатия әскери округының үрмелі оркестрінде
Valdorna aspabında oynaydı. Merzim ötken son, armiya orkestrinde kısımetin jalgastırığı sıraladı. Bırak ol, elge oralıqtı kalaydı. Jas şigit askerden kelgen son, jumısqa ornalasıp, öner salasında kısımetin jalgastıradı. Oblıstık Medeniyet Bölümünün bastığı Muhtar Ağzamov, ıntası men bilimdarlığın joğarı bakalap, öz janına aladı. Yer jetip, öz alına jan uyalı bolatın uaqtı kelgen Talaba Tauday oğlu'nun kalada jalgış jürgeni akesinin kabırğasına batsa gerek. Birde şanırak köter degen talap koyadı. Sımbatta sulu jigitke kalındık öz toprağından kezigedi. Ең бірінші осы кісінің өзінің тұлғасы маған өте ұнайтын. Өзі тұлғасына қарап өзімнің көңілім тоятын. Тұрған тұрысы, тұлғасы, өзінің орнықтылығы, адамгершілік қасиеті бәрі бойында тұрды. Соны мен сездім. Жас болсам да сезім жоғары болған сияқты. Бірден өзім осы отекеңнің қолынан ұстасам бақытты болармын, армансыз болармын, бақытымды осы кісі ашатын шығар деген үмітте болдым. Біз үйлендік, үйленгенде анау-мынау емес, осының сол кездегі мына әлгі мәдениет саласында айттым ғой, облыстық мәдениет саласында істеп жүргенде Мұхтар Ағзамов деген аға сол кісі осы отекенді керемет ерендей жақсы көріпті. Бүкіл қаламқасты сол ен даладағы үйге алып келді ғой. Үлкен той жасатқызып бізге жол жоқ. Соған қарамастан бұл отекеңе көрген көрсеткен үлкен құрметтің отекеңнің болашағына деген осының бір ерекше өзінің ішкі сезімімен осы өзі айтатын осы ұл деп айтатын ғой. Сол ұлынан бір үлкен соғысы нәтиже көретін сезді мекен. Солай болған сияқты. Сонда менің қуанышымда ерекшесіз бір махаббат бір бөлек, ана қуаныш, ана кісілерді, андай адамдардың құрметін көрген кезімде мен үшін ол үлкен бақыттың бір алғашқы есігінің алғашқы табалдырығының маған бір жаққан шамшырақ сияқты. Сөйтіп екі жас 1969 жылдың тамыз айында үлкендердің батасын алып шаңырақ көтереді. Әйгілі қаламқас ансамблі жастардың өмірлеріне ән мен жолдама береді. Жақсы болса қосағың маздап жанар ошағың деген сөз бекер айтылмаса керек. Аманғайша Дүйсенбек қызы жас шаңырақтың берекесін келтіріп түтінін түтетті. Отекең мені үйіне қалдырып, той өткеннен кейін бір екі күннен кейін боксы зымыратып қалабым қайда деп семейіне тартып отырды. Ол кезде мынандай телефон жоқ, іштеме жоқ ауылдың арасында. Хатпен ғана сөйлесесің, хабарласқан адам біреу келе жатса. Содан маған жазып жіберіпті, сен енді бір екі ай тұра тұр. Ана енді әкесінің де көңіліне қараған ғой. Мен барсам қазір әкем тағы да мені мазамдалады да ауылға қал деп айтады. Сондықтан сен бір екі ай тұра тұр. Бір екі айдан кейін мен саған арнайы машина жіберемін да көшіріп алам. Бірақ өзім бармаймын. Жіберетін кісілерімді жіберемін деп. Мен бұғысының жеңгесі менің абысыным Семейге әкелді. Семейге келдік, біз квартирада тұрдық. Отекең екеміз, Мирный деген қаланың сырт жағында жер бар ғой сол. А ол кісі мына қазіргі ГДК болып тұр ғой. Сол кезде ол ГДК мына театр болады. Театр соның ішінде болады. Сонда қызмет істеді. Содан мен келдім. Бір жыл, екі жылдан кейін мен өмірге бір жанымда келдім. Біраздан кейін отекеңнің әкесі бізге жаңа семейден үй алып берді, бес бөлмелі үй жер үйден. Ертістің жиегінде тұрдық, ағасының үйінің жанында тұрдық, ағасы өмірден озып кеткен. Отекең тура мен босанар кезде командировкаға кетті. Сонда кетерінің алдында маған айтады, мен түс көрдім деді. Түс көрдім, сенің ішіңді қақ жарып ашыппын. Ашсам бір сап сары кішкентай ұл, енді ар жағын айтпай қойын, сондай ұл жатыр. Көрдім де қайтадан жауып қойдым деді. Президентхана үйінде жатырмын. Терезенің шынысына бір нәрсе, бір тас шатыр етіп түсті.
Орыстың айелдері бізде көбінесе. Сон бір екеу барып қаратты, айтты енді қазақша айтайын. Өте сымбатты, бойы ұзын, әдемі мұнда бір жігіт тұр, деп. Атып орнымнан тұрып қарасам, отекем тұр. Қол дегенің бұлай. Қуанған ұл бала екен, естіген ғой енді менің босанғаным үйге келгеннен кейін. Бір жаным 6 айлығында менің ішімде ай жаным бар. Сонда екеуінің арасы бір жасқа жетер жетпес. Мысалы, 71-ші жылы апрель айы 28-інде бір жан өмірге келсе, 72-ші жылы маусым айында, маусымның 17-сінде Айжан өмірге келді. Екі бала. Бұл кісі күндіз түні жұмыста, өте жұмыста болды. Бір келгі жүрген жоқ. Ол гастрольдік сапар деген болады. Руководитель болғаннан кейін, басшы қызметі болғаннан кейін өте жұмысы ауыр болды. Отантай Кәрібжанов 70-ші жылдары талантты күйші ретінде ғана емес, мәдениет саласындағы тамаша ұйымдастырушы ретінде танылады. Терең білімді, жан-жақты азамат 1973 жылдың желтоқсан айында Абай атындағы облыстық драма театрының директорлық қызметіне тағайындалады. Бұл шаңырақта ол табаны күректей 20 жыл қызмет етеді. Ол кезде мен ол кісі соның бәріне дайын деп те айта алмаймын, дайын емес деп те айта алмаймын. Өйткені ол кісі ең бірінші өзінің еңбек жолының бәрін осы облыстық мәдениет саласынан бастады ғой. Бір-бірімен тоғысқан, бір-біріне мына жұмыс еңбектің өзі осы істеп жүрген еңбек саласы сол театрменен де мәдениет салаларының барлығы бір-біріменен байланыста болды ғой ол кезде. Былай қарасаңыз, бірінсіз бірінің күні жоқ деген сияқты, иә. Сол кезде осы театрда да еңбек етіп жүрді. Тіпті сол массовкаға да шығып жүрген кездері болды. Театрға бармай тұрғанда. Бұл кісі өнерге өте жақын болды. Жақындығының арқасында шығар. Өнер адамдарында өзіне өте жақсы қабылдады. Сол кісілермен етене жұмыс істеді. Қаланың ортасында әдемі алаңда тұрған мына ғимаратты елдің бәрі біледі. Бұл 9 жылдың торабындағы Семейдің әлдеқашан төлқұжатына айналған Абай атындағы театрының ғимараты. Еліміздің рухани мәдени астанасының қазіргі тұрғындары жастар. Оның бірінші қазағы қалай қағылды, басы қасында кімдер тұрды, біле бермейді. Оның әр кірпішінің қалай қаланғанын білетін санаулы азаматтың бірі ғимарат пайдалануға бергенше жарғақ құлағы жастыққа тимеген Отантай Кәрібжанұлы. Біздің осы Абай атындағы театр сол жаңа 34-ші жылы құрылғаннан бері 1981 жылға дейін өзінің басында басыбайлы ғимараты болмаған. Ал енді мына бүгінгі біз отырған қазір қалалық мәдениет сарайы орналасқан ғимарат бұл 1964 жылы мәдениет сарайы болып салынған. Театрдың проекті емес. Бұл мәдениет үйі соғыс жылдары Украинадан көшіп келген фирма большевишка дейтін үлкен объединение болған. Соның мәдениет үйі болған. Бірақ жаңағы театрлардың басында баспана болмағандықтан жергілікті билік өздерінің қаулысы менен облыстық атқару комитеті 1964 жылы осы ғимаратты екі театрды осында көшірген. Оның енді біраз тарихы 69 жылға дейін бұл екі театр біріккен, авиньон біріккен қазақ-орыс театры, Абай атындағы қазақ-орыс театры болып келді. Сол екі театр 69 жылы үкіметтің қаулысымен екеу-екі бөлек театр болып бөлінді. Абай атындағы драма театры орыс драма театры болып. Сол кезде облыстық атқару комитетінің төрағасы Қашағанов, Екебай Қашағанов деген ағамыз өзінің
kavlusu menen kelecekte Kazak tiyatrına jeke ғимарат салынат. Ал орыс театры осы ғимаратта қалат деген шешім қабылдаған. Осында ұзақ жылдар қызмет істеген текті атаның баласы Керекудің азаматы Бәйкен Омаров ұзақ жылдар режиссер болған еді. Сол кісі кеткеннен кейін өзіміздің Есмұқан Обаев келді. Ол да жас жігіт, екеуі бір-біріне теріс қарамай. Мен өнердің адамын, өнерге мен жауап беремін, сенің жұмысы болмасын деп, немесе директор мен шаруашылық барын ұйымдастырам, актерлер мен актрисаларға жағдай жасайым, сенің жұмысы болмасын деп, екеуі бір-біріне қымқиғыш қараған жоқ. Бұл Отан таяғының 30-ға толмаған кез. Мінекей сол театрда ұзақ жылдар қызмет жасады. Абай театры деген ол енді Әуезов театрымен үзеңгілес. Сол театрда қандай спектакльдер қойылса, біздің Абай театрда сол қойылған спектакльдерді сол деңгейге жеткізе қойған болатын. Бәйтен Омаров бастатып, Есмұқан Обаев қостап, онан кейінде тамаша-тамаша режиссерлермен, Отекеңнің директорлығымен бұл коллектив үнемі жеңіске жетіп келе жатты. Мінекей соның ішінде мен әсіресе Нұриден Атахан, Сләмбек Қыдыралин, Қарекет Ешмұратов сияқты, алдыңғы буын, Жұмаш Сәкенова, Күләш Сәкиева сияқты апаларымызды, оның кейінгі буын Бұланып Мұқатай сияқты, Бекен Имаханов сияқты ағаларымызды қалай айтпасқа. Мінекей сол кісілермен бірге қызмет жасады. Театр екі театр бөлінгеннен кейін Екебай Қашығанов ағамыз Мосгипро театрының бас архитекторы Белоус Владимир Михайлович деген архитекторды шақырып, Семейге арнайы шақырып, осындай Қазақ театрына жеке проекті ғимараттың жобасын жасаңыз деген тапсырма берді. Ол жаңағы 1970 жылы болатын. Мен онда облыстық мәдениет басқармасында жұмыс жасаушы едім. Проект жасалып, 75 жылдар қазіргі мынау қаланың орталығында тұрған үлкен әдемі ғимарат, бұл Қазақ театрына арналған, жеке бір-ақ театрға арналған проект болатын. Содан 1981 жылы екі театр бірдей көшуге тура келді. Өйткені қаланың облыстық партия комитетінің бірінші хатшысы Рамазанов Аманұлы Ғабдулқайыш дейтін ағамыз бюроның шешімімен бұрынғы алғы жаңағы айтылған жеке бірақ театрға емес, екі театр бірдей көшеді деген шешім қабылдады. Содан бері 1981 жылдың 5 ноябрь күні біз жаңа театрда өзіміздің шымылдығымызды Ғабит Мүсіреповтің Қыз Жібек операсыменен, оның авторы енді Евгений Брусиловский. Бұл енді осыдан 45 жыл бұрын болатын. Сырт көзге тыныш көрінгенімен театрдың шаңырағында өндірістегі де қым қуат тірлік қайнап жататын. Шығармашылыққа негізделген жұмыстың тұла бойына жан бітіру үшін директор темірдей тәртіп, шығармашылық деңгейдің жоғары, ал репертуардың әртүрлі болуын, әртістердің әлеуметтік жағдайының шешімін табылуын басшылыққа алды. Ол директор деген отырып ап, қағазға қол қойып, ананы алай жасау керек, мынаны бұлай жасау керек деген емес. Ол қол дегенім осы сен тапсырылған коллективтің барлық жағдайын шешуіміз керек. Ол кезде бізде мысалы телефон, балалар бақшасы, үй, дұрыс айтасыз, зарплата, енді толып жатқан шаруалардың бәрі директордың мойнында, оған главный режиссер бармайды, ештеңе істемейді ол. Жаңағы мысалы үй мәселесін ол кезде мен жаңағы Екебай ағаменен өте жақсы жағдайда шешіліп отырды. Мысалы үшін консерваторияны бітіріп келген жастарды біз сонда барып өзіміз таңдап, сөйлесіп, ақылдасып, солай үгіттеп, насихаттап сөйтіп әкелетінбіз. Үйің бар қарағым, зарплатыңды береміз, барлық мәселелерің бала шағаң болса
Bala bakşasına odatamız, üyünü telefonunu ornatıp berim. Aynalayın, zarplatını kotoruyemiz. Bərdil jağdayı jasayımız yap. Sol jaktan alıp bilgendi, bu jerde, şında da bərdil jağdayı jağdaylar şeşik koyatımın. Üy meselesi birinci. A kadir onda jok, jağday jok. Direktörün kotorun uzunları bəri giredi. Kollektivtin her müşöğüsünün tağdırı sizin kolunuzda. Repertuar. Repertuar degen teatrın aynası deyimiz koy. Uykönü, halk neye geledi? Halk özüne bir ruh alayın deyip, ləzzet alayın deyip. Geledi koy teatrına gelgende, o şey şalkayı jatpaydı. İki talantlı tulğa teatrğa jañalığa kelüge tırıstı. 1978 жылы театрдың статусына өзгеріс енді. Ендігі жерде ол үкіметтің қаулысымен Семейдің Абай атындағы облыстық драма театры 1979 жылы 1 қаңтардан бастап мемлекеттік музыкалық драма театры деп аталады. Соған сәйкес театрдың өз оркестрі құрылады. Театр классикалық туындыларды музыкамен көркемдеп балетпен ұштастырады. Мысалы үшін жаңа сіз айттыңыз ғой. Ne jasadınız da? Biz elge 20 yıl jasağında kolumuzu kuksırıp karab oturmamız yok. Biz 34 yıl aşılgan kezde bu müzikal drama tiyatrı boğa aşılgan koy. Soğuz kezinde bu drama tiyatrı boğa bağlan. Şimdi biz geldik koy. Biz gelgende burungu özünün aşılgan janrına soğun kaytadan akeli boldu koy. Sonunda biz 5 yıl dayındaldık. Onun dayındalgan degen ne? Ol jağday avtorlar. Onların piyesaları, onu orındaушылар. Jağı muzikal drama tiyatrı bolup qaytadan ашылу үшін kim gerek? Kadrlar gerek. Ән айтатын, билейтін, drama aktörler. Осыларды біз жинадық қой, көрдіңіз бе? Сонда 5 жылдың ішінде біз өте көп жұмыс жасадық. Jağı muzikal dramalar koyduk, operettalar koyduk, müzikaller koyduk. Sonun arkasında jağı Mədəniyyət Ministerliği özünün komissiyası men bu kollektiv özünün burungu janrı muzikal drama teatrı bolıp qaytadan quruluğuna tolıq negiz bar eken degen qaulı çıxardı. Sonda bizdin bitirgen birinci şarvamız 1979 yılın 1 yanvarından basıp teatr özünün 1934 жылы ашылғанда болған статусы музыкалық драма театр болып қайтадан құрылды. 1983 жылы жаңадай бүкіл одақтық социалистік жарыста біздің коллектив Москваның үлкен театрынан кейін, Большой театр дейміз ғой, содан кейін екінші орын алдық, сол театрдан кейін. Бұл енді үлкен жетістік және Қазақстанда ондай жаңалық болған жоқ. Қош келдіңдер әсем балға, қанымдар менен мұрзалар. Көңіліміз шалқып, бойымыз балқып, әсем ән шырқалар. Мен отан таяғым енді әлі күнге дейін мысалы айтып жатыр, ей Каруза, не айтып жүрсің, қандай деп шақырғанда келдім 83 жылы. May ayında geldim, Mart ayında geldim. O kese canağa biraz propuska keti basanız, profsoyuzdan kıyın kabıldamay koydu mekemege. Sonda osuk saytta, ek gün kaldı, ek gün, sonda Karaganda ek gün kalan kezde, ek gün keşiksen, onun kıyın almayım dep. Osunday sözler aytkanız. O nege deyiz? O terbiye biz üçün. Cevaptılık canağa aytat. Kanday önördü bolsan da, mədeniyetsiz bolsan, өнөрүн жойлат деген сөзү бар. Аль-Фараби айткан. Сол сыякта осы кишилер сөйтүп бизди тәрбиеледи. Әрин көдейин рахмет айтам мен. 95-ci жылы Алматыга бардык. Сонда Мәдинаны айткан сөзү бар. Бибігүл Төлеген бар. Ай айналайын мен әртіс екем деп жүрсөм, менікі бекер екен ғой. Сонда Қыз Жібек ойнайды. Сонда осы кишилердин тәрбиеси, былай жүрөсүңдер, былай ойнайсыздар деп қайран майран ойнап соларның барлығына жаңа қарекет жасаған осы Отекен отанағы. Бірде Қазақстан орталық партия комитетінің бюросында Семейдің Абай атындағы музыкалық драма театры өздеріне жүктелген сенімді қалай ақтап жатқаны қаралады. Бір айтарлығы,
1983 жылы 10 июль күні өткен орталық комитеттің алқалы жиынына қатысушылар бір ауыздан ұжымның жұмысына 10 балл беріп, іс тәжірибесін республиканың театрларына басшылыққа алуды ұсынады. 1988 жылы ұжымның 40 мүшесі бірден Мәскеуде КСРО мәдениет министрлігінің жанындағы бір айлық курстан өтіп, білімдерін жоғарылатуға жолдама алады. О кісінің бір қасиеті, әр бір репертуарды тыңғылықты қарап, не керек екенін, театрға не керек екенін жақсы түсінетін адам. Сол кезде біз Мұхтар Әуезовтің Айман Шолпан, Ғабит Мүсіріптің Қыз Жібек, соның кейін Ғабит Мүсіріптің Қозы Көрпеш спектакльдерін қойдық. Солардың ішіндегі Айман Шолпан спектаклі негізінде бізде Қызыл кітапқа, энциклопедияға шықты. Біз Қызылорда, Шымкент, соның кейін Павлодар облыстарында гастрольдік сапарға шықтық. Сол гастрольдік сапарда, білмеймін сол кезде қандай екен, біз самолетпен бардық, ұшақпен. Ол кезде сол терезеден, қонақ үйден қарап тұрғанда, Отан Кәрібжаныш таңертең сағат 7-де тұрып алып кетеді. Сонда өзі сатады ғой деймін, мен енді жас кезім болатын, сонда көрермен сыймайды. Ертеңінде қайтадан сұрайды. Сол қалаларда 2-3 күн боламыз. Кейде концерт дерді сұрайды, сондықтан да мен ойлаймын, о кісінің жасаған сара жолы үлкен. Біз жастарға үлкен о кісі жол көрсетті. Біреулер айтады, театрға демалуға барады. Олай емес. Мен анау әлгі өзімнің жақсы көретінім, Қазақстанның халық әртісі Тұңғышбай Жаманқұлов дегенге өте риза болдым. Ол айтады, қалай ол демалуға келеді? Ол сахнада болып жатқан құбылыстардан өзіне бірдеңе табу керек, алу керек. Ол жай отыра алмайды, солай емес пе? Ол сол жерде дем алмайды, ол өзінің ой салып кетеді. Сондықтан ондай дүние, ой салатын дүниелер болу керек, ол жаңағы репертуар. Қандай автор жазды, оны мысалы үшін менің білетін авторларым және жұмыс істеген авторларым Тахауи Ахтановтан бастап. Оның антын қойдық. Сафуан Шаймер деп, оның Дөкейгелі жатыр, комедиясы мысалы үшін. Оралхан Бөкей, Кісінейді құлындар, одан кейін кейін талай пьесалар қойылды. Дулат Исабеков, Әпке, Нұрлан Оразалин, Таскиіктер, Софы Сматаев, Тағдырлар, тағы-тағы қаншама авторлармен жұмыс жасадық мысалы үшін біз. Менің оны жарысын айтылмай отырмын. Сондықтан бұлардың жаңа пьесалары шынында да көрерменге ой салатын. Көрерменді ойландыратын сондай пьесалар болатын. Бұл жаңағы авторлар жөнінде. Сол кезде сол кісілер келгенде мен алғашқы өзімнің ең бірінші сол кісіге көмегім деп есептейтін сол кісі мынандай адамдар келді дегенде мен іштей дайындалып, іштей өзімді өзім сол бір шауым шайға, дәмге, дастарханға, отекеңнің үйін көрсетуге сондай асығыс тұрады. Сол кісілердің ұлы-ұлы адамдардың батасын алдым. Оралхан Бөкеев, Тахауи Ахтанов, Сафуан Шаймерденов, Асқар Сүлейменов, Асқар Тоқпанов, Асанәлі Әшімов, Сәкен Жүнісов, ана үлкен ғұлама апайлары. Сол кісілердің бәрі дәм татып, сол кісілердің бәрі батасын беріп, сол кісілердің барлығы отекеңнің төрінде отырып, Абай елінің қонақ жайлығын көрсету біздің міндетіміз. Сол кезде қарғадай болып жүріп, мен соны міндетім алдым. Отекеңмен айтатын оқиға өте көп. Соның ішінде мен ылғи өнер адамдары жайлы айта кеткім келеді. Отағаң осы театрды басқарып тұрған кезде Әуезов театрының ұжымы Семейге келіп, апталап, айлап қызмет көрсететін. Сол кезде Асқар Тоқпанов бастаған, Райымбек Сейтметов бастаған, үлкен-үлкен дүлдүлдер, Сәбит Оразбаев бастаған адамдарды алып, Абай ауданына келіп, Абай елін көрсетем деп қызмет көрсететін. Сонда отекеңнің ұйымдастыру қабілеті өте жоғары. Сонда бүкіл Абай елін аралатып келген қонақтарға жақсы жағынан
елдин жаңгы басынан өтүп жаткан окуяларды көрсөтүүдө аткарган эңбеги де өтө зор болатын. Онун үстүнө театр болсун, филармония болсун, сондагы истеген адамдардын мерекелик тойлорун өткүзүүдө, сол кишилердин мына өнөр адамы дегенин өзүндүк эрекше касиети болот. Өнөр адамды башкаруу деген ол директор болуп жаңа башчылык кызмет аткарууган эмес, сонун менеджери, соган жагдай жасайтын, соган сонун ашууна кызмет көрсөтөтүн ол сол мекеменин башчысы болот. Эндеше Отантай дал осу тургудан табылып өнөр адамдарынын үйлү болууна, күйлү болууна барынша эңбек эткен адам экенин айта кетким келет. Казакстан Компартиясы Орталык комитетинин биринчи хатчысы Динмухамед Ахметович Конаев мырза осу театрга келип, осу театрдын табалдырыгын аттады. Мага берилген тапшырма бул энди жаңа театр жана Конаев аксакалдын биздин Семейге эң соңку келүү эди. Соган маган арнайы мына турган көркөмдүк панонун тарыхы жөнүндө айтып берүүдү өтүндү. Содан ол киши мен экебиз кирип, мен осы мына түскө келип айта бастадым, ой ага, мынау осындай осындай пано, мынау турган адам гүл сеуп тур, ул адамдын астында айдахар, а мына турган бүкүл жер жүзүндө тиричиликтин эң баштауында адам тур. Сонун кийин мына байкайсаңыздар, мына казактын 12 жылы тышкандан баштап кой арайымын карап турсаңыздар, осылай айта баштап эдим. Ол киши көп тыңдагасы келмеди ме? Өздөрүңө унайма деди. Мен айттым, унайды ага дедим. Анасы жүрүп кеттик деп, дал осы жерден өтүп, мына жерде залга барып түшкөмүз. Мен осы жерде жана ойма түшүп турганын айтып турмун ғой. Осындай да бир кызык эңгемелер болгон. Әрине, ол кәрі тарих болып қалды. Режиссердің шеберлік мен директордың іскерлігіне сәйкес келуі жалпы ұжымның ынтасын көтеріп, жақсы нәтижелерге қол жеткізеді. Театрдың репертуары байып, тұрақты көрермені қалыптасады. Ол кезде ана көркемдік кеңес дейтін болады. Біз жас болсақ та сол көркемдік кеңеске барып жүрдік. Өзіміз әрбір спектакль тапсырардың алдында соны көріп, өзіміздің пікірімізді айтып, жөндейтін жер бар ма, ұштай түсетін жер бар ма, кем түсіп жатқан жер бар ма, артық кеткен жер бар ма, осыған пікірлерімізді білдіріп отырдық. Кейін мен өзім байқайым, 1-3-4 спектакльге не жаздым, рецензия сын жаздым. Тегі сол кеңесте жүрген кездің әр қарай содан қызығып барып соны жаздым ғой деп ойлаймын. Енді бұл үлкен бір ғажап дүние болды. Шын мәнінде Одекең мен Есағаң екеуі көтеріп жіберді театрдың. Көтеріп жіберді. Бұл жерде кімнің Одекеңнің қайраткерлік тұлғасы бедерленіп көріне бастады дегенді айтуымызға болады. Қиын қыстау кезеңдері оқысының басында көп болды. Бірақ ол кісі ашып, үйге кеп, өзінің жанұясына оның бәрін ақтарып жатпайтын. А бірақ менде үлкен, айттым ғой, сезімділік бір, сезім күші бар, байқайдым. Өйткені бізде әрбір жаңа қойылым болған кезде мен қалмайтынмын театрдан. Бір қалған күнім болған жоқ. Қандай жағдайда болса да. Балаларды біреулерге, туыстарыма болса да бала тастап, үйге тапсырып, мен сол қойылымдардан қалмайтынмын. Оның ішінде адам баласының бәрі бірдей емес қой, бес сырлықтар бірдей емес. Оның ішінде ол кісіні құптайтын да, жақтайтын да, шын Отекеңе көмек беріп, мына еңбек жолына көмегін көрсеткен де азаматтар, азаматшалар болды. Кедерге келтірген кісілер де болды. Жаңағы Қонаев ағамыз келді ғой. Нақтылы өзінің бір корреспондентті түсіріп алып, кейіннен әкеп берді. Біз оны білмейміз де. Өзі Отекеңнің кабинетіне әкеп беріпті. Қонаевпен түскен залда, түскен далада қарсы алып жатқан түскен суреттерін кейіннен біреулер айтады, ойбай, мына кабинетіңнен тез әкет, мына бәлен сенің жұмысыңа кедергі болады деп. Енді қиын-қиын бір уақыттар болды ғой. Сонда мен айттым, кабинетінен әкет десе
Үйіміз қалып кетеміз. Үй қалып кетті. Іліп қоямыз төрімізге. Бұл ол да ғұлама адамдар ғой. Енді біз әрқайсымен өмір сүріп енді бәрін бір күнде олай жасауға қалай енді, қалай енді. Білмеймін. Дәтіңде бармайды. Дәтіңде бармайды. Ну содан үй қалып кетіп қойдық. Отандай Кәрімжанов еңбекке араласқалы аз кем үзіністері болғанмен демалысты білмейтін. Театрдың тірлігі ел демалатын сенбі, жексенбі немесе мереке күндері тіпті қарқын алып кететін. Бірге ұзақ жылғы тынымсыз тірліктен кейін Болгарияға теңіз жағасына сапарлаудың сәті келеді. Бірақ соны күтіп тұрғандай жаңадан салынып, енді ғана жұмысы басталған театр ғимараты өртке оранады. Ғимараттың сәукеле сияқты еңбегінен қара түтін будақтап жатқанын көрген тұрғындар әуелде бұл жерде кино түсіріп жатыр ма деп ойлап қалады. Қазіргі Абай атындағы кітапхана 70-ші жылдары саяси ағарту ғимараты деп аталатын. Оның мәжіліс залында түрлі форумдар өтетін. Сол күні обкомның бюросы өтіп жатады. Төтенше оқиға облыс билігінің құлағына бірден жетеді. Сайыны соткада Семипалатинский музыкальный драматический театр имени Абай деп бірінші шықты. Өкімет на восстановление ақша бөлді, қаулы қабылдады. Содан строительдер кірмейді, кірдесе. Онда уже қуашып бірінші қатшы. Кірмейді. Елдің ішінде шынында да жүреді ғой енді. Түгел жанып кетіпті, қора бағана қапты дейді. Енді шынында да жанып қалып қора бағана тұр ғой. Оны ағаларымыз өзіміз айтып жүрген. Бұл не деген масқара. Содан қуашып шақырып алды да столды бір қойып, Савельд дейтін екінші қатшы болған Павел Васильевич деген построитель. Бәрімізді шақырып алып, күні түні ол енді сентябрь, октябрьдің ортасы ғой деймін, октябрьдің ортасы. Осындай лақап жүр халықтың алдында. Қаланың ортасында жаңа театр жағып жіберген, ешкім ештеңе білмейді. Бұл не деген масқара? Деген әңгімелер естиді ғой. Біз мұны бітіріп, күні түні жұмыс жасап, 5-ші ноябір күні, жаңағы айттым ғой, 5-ші ноябір күні торжественныйды осы жерде өткіземіз. Деді Кәрімжан, Савельев Кәрімжан, түнде де күнде де осында жатасыңдар, бітіру керек. Отантай Кәрімжанов жағдайды қысқа мерзімде түзетуге уәде береді. Көп ұзамай Мәскеуден ғимараттың сәулетшісі Белоусов шақырылады. Ол театрдың төбесі ешқандай өзгеріске ұшырамаған туралы сараптама қорытындысын шығарады. Бұл залды қайтадан қалпына келтіруге болады деген сөз болатын. Бірден қолда бар мүмкіндікті жұмылдырып, театрдың іші тазартылады. Отантай Кәрімжанов жергілікті басшыларға ескертпестен Алматыға ұшып барып, мәдениет министрі Жексенбек Еркінбековтен көмек сұрайды. Министр талантты басшыны қолдайды. Трехсменный жұмыс жасадық, трехсменный круглый сутки. 15 күнде бітірдік. 15 күнде өзімнің министріме барып, 1200 метр кетеді барқыттан, причерене 70 сантиметр барқыт тұр ғой, бір автобусқа версияды. Оны өзім министріме барып, ол менің лимитіме шешілетін нәрсе. Ленин аттан шығады барқыт. Соны шештім, аппаратураларды шештім, радиоаппаратура, электроаппаратураны шештім. Содан Талдықорғанға барып, 1000 кресло заказ бердім. Мен өзім жасап жүрмін ғой бәрін түгел. Анау бір күні обкомның бюросына шақырды. Сосын мен айттым осындай. Видимо, я расслабил пропускную систему. Біреулер кірді деп ойлайды ғой енді. Проходной двор кіріп жатыр, жағып жіберді. Сонан осыңға шейін театрда полностью подготовили под ремонтную работу. Решил вот такие вопросы. Жанус, ең қиын сол ғой. Жанус, кресло, цвет аппаратура, радиоаппаратура. Тағы-тағыларын осылай дедім. Бір жылдан бері маған сұрақ қойған жоқ. Только выговор деді. Директордың кез келген адаммен тез тіл табысатын қасиетінің арқасында көрермен залы қазан айында қалпына келтіріледі. Оның қаншалықты күш жігерді қажет еткендігін сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес. Үш айдан кейін театр директорының есеп кітапшасынан сөгіс алынып тасталады. Тіпті оны жаңа атаққа ұсынады. 1973 жылдың декабрынан табаны күректей 20 жыл облыстық
Muzikalık drama tiyatrında direktör hizmetini atkardım. Osu hizmetlerde jürüp, olsumuzun medeniyetinin önerin alğa aray damuna özümdün ülkesimizde kostum oynayıp oylayman. Osu tiyatrda istep jürgenden keyin meni Oğuzluk Partiya Komiteti osunda tağı da Abay atındağı medeni uçilişesine direktör gibi ağıstırdı. Onda 5 yıl istekenin geyin, onu indi uaqt talabına baylanıştı. Ol uçilişe tarqap, men 2-nji ret qaytadan tiyatrga ağıstırıldım. Ötken o kezlerde 1995-nji yılı Abay atamızdın 150 yıllık meritoyu takağın geledi. Osu toyda öz dengeyinde ötküzüge herine özümün ülkesimizi kostum dep aytalamın. Osu yıldardın keyin tağı da özümün den sağlığıma baylanıştı. Oğustık tarihi muzeyge direktörü orınlasıp onda köp jumış jasağan joqpın jarşı yılday. Odan keyin o direktörlerden Кеңесінің ұсынысымен мені 1999 жылы осы колледжге директорлікке жіберді. 1999 жылы 42 айында келді. Ол кезде біз Шығыс Қазақстан облысының құрамында едік. Бір облыста екі өнер училищесі болғандықтан жылдық қаржылық шығынымыз өте үлкен. Бір училищені жабу деген бұлардың өздерінде жоспарында болған. Сол кездегі отырған облыс басшылары Мұқан Төлеп атындағы музыка училищені жабуға өзі ішінара шешім қабылдаған сияқты сол кезде. Өйткені біз сол 99 жылы жаңағы мемлекеттік тапсырыс алмай қалдық. Яғни бізден тендерге қатыстырмады, біздің училищ тарапынан ешкім шақырмады. Ол кезде жаңағы счеттарымыз жабылып қалып, ұстаздарымыз зарплата алмай қиналып жүрген кездер болды. Жағдайды танысып, содан қысқа уақытта түгел мұғалімдерді әрбір ауданға жіберді. Осылай да осылай, егер біздің оқуға осындай заявкалар келсе, заявка толтыра алсақ, онда оқу орнымыз сақталып қалуы мүмкін деді. Содан бәріміз әрбір ауданға, совхоздарға барып, яғни мөрі бар яғни жаңағы заявка жинап әкелдік қой. Сол бір аптаның ішінде 350-дей заявка жинап әкелдік. Осы заявканың бәрін отан таяға Өскеменге апарып, ол кезде Өскеменде бізде Абылонның бастығы Ферхо деген болған. Сол кісіге апарып тапсырып, жаңағы міне 350 орын бізге сұрап жатыр. Сал қалайша сендер бізді жаппақсыңдар, жаба алмайсыңдар деп. Ол кезде облыстың әкімі Талғатбек Абайдилдин деген болған. Отан таяға сол кісілерге шығып, жаңағы заявканың бәрін үстелден тастаған ғой міне. Бізді жаба алмайсыздар, осыншама ұсыныс түсіп жатыр бізге деп. Содан соғыстың арқасында 99 жылы біз аман қалдық. Және де бұл Отантай Кәрімжанұлының жалпы басшылығымен бірге ол кісінің адами қасиеті, ұстаздығы бір бөлік. Оның бір мысалы ретінде айтатынымыз, қазір бүгін әлемге танымал болып жүрген әнші, тенор Медет Чотабай бауырымыз осында оқып жүрген кезде бір қатты сырқаттанып ауырып, болашағы бұлыңғыр болып қалды ол баланың. Сол кезде осы Отантай ағамыз әкел қамқор танытып, бұл баланың жаңағы оқуын қалып қоймауына үлес қосып, оқуын уақытынан бұрын бітіртіп, Алматының мемлекеттік консерваториясына оқуға түсуіне ықпал жасады. Бүгінде енді қазір белгілі сондай Қазақстан емес әлемге әйгілі болып жүр. Сонда мен өз қалжыңдап айтайын,
сиздин Чотобайыңыз деп бу кисиге. Жана да жаңгыз Чотобайыңыз эмес, анда көп деген түлөктөр бүтүрүп жатты, солорун баарлыгына бу киси эрекше бир агалык, акелик камкор көрсөтүп, казактын балдарын окуудан чыгып кетпөөнө эрекше көңүл бөлүп, солорун баарлыктарын жаңгы мемлекеттик имтихандарына баарына катышып көңүлүн бөлүп жүрөтүн. Отантай ага не айтса да айтатынын көңүлден. Көмөйүнөн булбул үнү төгүлген. Кас пен доска түгөл жеткен арыны. Сенсиң ага Абай Кунанбаев коомдук корунун республикадагы нарылы. Себеби сиз Мухан Төлөбаев атындагы колледждин колледж менен Абай атындагы театрды көп деген жыл башкардың. Бәтташаға айтпақшы, Абайдың тілі, қазақтың тілі дегендей, рухани өнердің де, тілдің де, әдебиетінің де, театрдың да болдың, қамқоршы болдың жастардың. Сондықтан біз сізді құрметтейміз. Өзіңізге белгілі, кеңес одағы кезінде мынау біздің қоғамдық кеңес одағы кезінде, қазіргі кеңес одағы, совет одағы кезінде сіз қаншама жыл отан үшін, семей үшін, Абай театр үшін деп талай жерде алыстыңыз. Театрдың келешегі мен болашағы үшін атсалыстыңыз. Ең соңында келісіп отырып Абай театрын салдырдыңыз. Сондықтан сіз тарихта қалдыңыз. Сондықтан біз сізді құрметтейміз. Тіл жанашыр ретінде, өнердің жанашыр ретінде, Қазақстан танылған азамат ретінде білеміз. Одантай Кәрібжанның мәдениеттің қай саласына қызмет етпесін, жауапкершіліктің жүгін бір адамдай арқалап, абыроймен атқарып келеді. Ол 10 жылдан бері қазақтың ұлы тұлғалары Абай Құнанбаев пен Шәкәрім Құдайбердіұлының мұраларын насихаттайтын Абай Құнанбаев қоғамдық қорының жетекшісі. 1990 жылы ұлы Абайдың 150 жылдығында дайындық басталғанда үкіметтің қаулысымен құрылған қор Абайдың ақындық құдіретін, Шәкәрімнің философиялық ой толғамдарын жұртшылыққа жеткізе білу үшін қарқынды жұмыс істеп отыр. Абай қоры 1990 жылы ұлы Абай атамыздың 150 жылдығына дайындық басталғанда, үкімет қаулы қабылдағанда сол кезде құрылған. Оның бірінші президенті еліміздің аяулы азаматы жоғарғы советке 2 рет сайланған Абай ауданын 20 жылдай басқарған ел ағасы болған Хафиз Матайұлы Матаев ағамыз болады. 1995 жылы Абай атамыздың 150 жылдығын тойын өткізуде өте үлкен жұмыс жасаған. 1918 жылы Мұхтар Әуезов пен Жүсіпбек Аймауытов екеуінің негізін қалаған Абай журналының, өздеріңіз білесіздер, тоталитарлық жүйенің кесірінен жабылып қалған журнал 1992 жылы қайтадан жаңарып, өзінің оқырмандарымен қауышты. Бұл әрине, бұл жерде Абай қорының да жасаған біраз шаруаларым бар, соны айтып өтсек, ол артық бола қоймайды деп ойлаймын. Ол жаңағы журнал 1992 жылы оны кездегі бас редакторы белгілі журналист, өзіміздің жерлес ағайымыз Рысқан Мұса ағамыз болатын болды. Оның кезде өздеріңізге белгілі сол Абай атамыздың 150 жылдығына байланысты үлкен жұмыстар атқарылу керек болды. Оған айтар едім, Абайдың ақын інілері деген кітаптың шығуы. Бұл кітап жаңағы мен айтып отырған қордың қолдауыменен, ақшадай қолдауыменен 1995 жылы Алматы қаласынан 4 кітап болып шықты. Оны жинақтаған Алматы қаласына арнайы шақырылған біздің жерлес ағамыз Қайым Мұхаметқанов еді. Сол кітаптың редакциясын қатысқан, осы араласқан Абай журналы жаңағы 4 кітап шыққаннан кейін ол авторы Қайым Мұхаметқанов ағамыз мемлекеттік сыйлыққа ие болды. Бұл кезде де жаңағы мен айтар едім, қордың жасаған біраз жұмыстары деп.
Ұлы қаламгер Мұхтар Әуезовтің Бөрлідегі мұражай үйі, Әуез әулеті қыстауында орналасқан тарихи және мәдени мекеме. Мұражай жазушының туғанына 90 жыл толуы қарсаңында 1987 жылдың 42 айында ашылған. Отантай Кәріпжанұлы жыл сайын оның айналасына тал егіп, осы бір аяулы мекенді абаттандырумен айналысып келеді. Ол егілген әрбір көшеттің тереңге тамыр тартатынына сенімді. Жастарды ізгілікке, парасаттылыққа баулу, қоршаған ортаны қорғау мәдениетін сақтауда мақсат қылған экологиялық бастама бірнеше жылдан бері үздіксіз жалғасып келеді. Біздің бөрінде 2 гектар алаңқай болса, сонда қарағаш, шырша дейміз ғой қазірге. Сонда ағаш егілмеген болатын. Соған өзі бастама болып, туған елге, туған жеріме деп ол кісі Абай ауданы басшылығымен хабарласып, мына біздің Семей қаласындағы бас музей, Абайдың жидебай бөрілі мемлекеттік музейінің басшылығымен хабарласып, үлкен іс-шара акция өткізіп, ағаш отырғызған болатын, ел өтіп. Енді сол жалғасы ретінде былтырғы уақытта өз тағы да ұйымдастырып, мына кеңес заманнан бері өзінің қызмет жасаған Мұқан Төлеев атындағы колледж, білесіздер, мына қарт Семейдегі мәдениет саласының, өнер саласының дамуына ерекше көмек жасаған Отантай ағамыз сол бәрін ұйымдастыра келіп, бөрлі тағы да қарағай ағашын отырғызды. Бұның өз ол кісінің өз жеріне деген, өз еліне деген сүйіспеншілігі, жаңағы патриотизм дейміз ғой, елім жерім деп, жаңағы өзінің табандылық еңбегі деп білеміз. Жалпы енді осы мерейтойлар кезінде қор, осы өзіміздің жаңағы әлем әдебиетінің классигі, мысалы үшін Мұхтар ағамыздың туырсыз жөнінде көптеген шаруалар, көптеген кездесулер, көптеген лекция концерттер өткізді, мысалы үшін Назипа Құлжанованың Абай атамыздың қайтыс болғанына 10 жыл өтуіне байланысты Семей қаласында үлкен этнографический концерт берілгені белгілі. Осы да осы Назипа Құлжанованың 130 жылдығына байланысты біздің қор тағы да осы Абай атындағы театрда үлкен лекция концерт өткізді. Осындай шаралар өткізгені белгілі. Отантай Кәріпжанұлы мен Амағайша Дүйсенбек қызының қол ұстасы бірге келе жатқандарына жарты ғасырдан артық уақыт өтіпті. Бір-біріне кешірімді, сыйластық пен қимастыққа толы ғұмыр атадан балаға жалғасты. Ұлы Біржан мен келіні Гүлжаннан Нұржан, Мағжан, Аружан есімді немерелер ержетті. Соңынан шөберелер ілесті. Біржан өте білімді азамат қой. Өте білімді болды, өте ақылды болды. Гүлжанымен қосылды екеу. Біз қосқамыз жоқ, өздерін өздері тапты, өздерін өздері қосылды. Үш баланың ата-анасы болып атанды. 9 жыл осы үйде. Сосын ана орталықтағы үйде тұрдық, осы үйде тұрдық, 9 жыл бірге тұрдық біз балалармен. А көпшілік айт, балалардың барлығы дейді, елдің бәрі, ол кезде біз құралдылардың бәрі үйленген балаларын бөлек-бөлек шығарып жіберді. Мен сол балаларға қамқорлығымды көрсеткім кеп, өзімді бір бұлар жастар ғой, қалай болар екен, солардың болашағы ұзақ болса екен деген аналық сезімменен маған айтса да мен ішімнен ойлайтын, мен қалай мен жалғыз баламды бөлек жіберем. Тәрбиелеу керек қой. Тәрбие керектігін анық білдім. Екеуіне де тәрбие. Балалар да 20 жасында үйленді ғой екеуі де. Екеуі де 20 жасында, екеуі де студент. Қолдарын қаққам жоқ. Күні бүгінге дейін міне Гүлжан, мен мына келінді болдым ау, келінім ғой, менің үйім жұмысын істесін, менің шаруамды, менің кісім шақыруға осындай жоқ, жоқ, ондай ауыртпашылық күш салғам жоқ. Өздері мойындайды ғой. Біржан ерте өмірден озған қарындасы Айжанның орнын жоқтатпауға тырысатын. Үйдегілерді қуантам деп жүріп, өзімнің қалай ата болғанымды байқамаппын дейтін ол, 50-ден асқан шағында жасындай жарқыраған өмір сүріп бақилық болды. Әріптестері Біржан Онтантайұлын азғана ғұмыр кешсе де, толағай тірлік бітіріп, тындырымды істерімен қазақстандық сот саласында қайталанбас із қалдырған саңлақ етті деп еске алады. Ол кісі бір ерекше азамат болды. Заң саласындағы және
мысалы со Алматыда жумуш иштеу деген бул экинин биринин колуна келбейтин шаруу. Со жумуштун ауырлугунан да сондо эрте кетип калдыма деп кеде өзүм ой пикирим болот. Бул кишинин өзү жаңгыз баласы болду го бул. Адамгершилик, азаматтыкка көп мен берген адамдар. Сондуктан да сондай бир казактын бир туу азаматы болуп тарбияленип чыкты бала. Талмайм, о кыш ар бир убакта да мени колдоду. Кыйындыгыма да, кыйындыгына да. Жаңагы айтып отурмун го, бир айжанын өзүнүн өмүрдөн кетүү биз экебиз үчүн ол оңой дүйнө эмес го. Ондай да ол бир өзү бир үлкөн тагдыр, үлкөн бизге ауыр сокку. Ол деген айтуу деген. Мүмкүн сол кезде айттым го, сол анамдын тәрбиесі, сол ананың айтқан сөздерін құлақ астым. Сонда сол бәрі маған медеу болды ғой деймін. Сонан барып бір-бірімізге сол сүйеу болдық, бір-бірімізді сол қолдадық. Мен Семейге келгенде 70 жылдан асып кеткен. 70 жыл. Ал енді мен өзім Қытайдағы айдадамын. Өзім ағай ауыл елінде тұрсам, Семейге келіп ауыл аяқтарым мектепте оқыдым. Авайатта театрда істедім, авайатта училищеде істедім, авайатта хорда істедім. Сонда қарасаңда менің өмірім авайатаның есіммен ардындасып маған солай болып сол авайатаның әруағы қолдап жүр ғой деп ойлаймын. Нұржан менен Мағжан ол екеуі біздің тәрбиемізде болды. Мектепті бітірді осы жерден. Арасында Мағжан біраз папалар Алматыға көшкенде болды да қайтадан осында кеп мына неге түрік лицейінде екеуі де соны бітірген. Сосын жоғарғы оқуға түскенде Алматымыз сонда кемепқа түсті. Сол кезде балаларын өздеріне тапсырдық. Ары қарай өздері тәрбиеледі, Біржанның өзінің тәрбиесінде болды. Қазір Нұржанымыз үйленді, үш баласы бар. Осы жақында бір баласы өмірге келді, Дария деген қыздары. Төрежан, Мырзажан деген екі ұлы бар. Мағжанның Зережан, Әкежан деген екі баласы бар. Бес шөбереміз бар, санауға болмайды. Биыл Қазақстан Республикасының көрнекті мәдениет қайраткері Отантай Кәрібжанұлы 80 жасқа толды. Еңбек жолын 1965 жылы бастап, жарты ғасырдан астам уақыт еліміздің мәдениет, өнер мен білім саласының дамуына зор үлес қосты. Соның ішінде жас мамандармен жұмыс істеуге ерекше көңіл бөлді. Оның жетекшілігімен театрдың шығармашылық ұжымы Республикалық театр институты мен консерватория түлектерімен толықты. Мерейтой иесінің осы еңбегі өзі ұзақ жылдар қызмет еткен Абай атындағы облыстық музыкалық драма театрында өмір өрнектері кешінде атап айтылды. Құрметті Отантай Кәрібжанұлының еліне сыйлы халқына қадірлі азаматтарының ортамызда жүрген өзі береке дана Абайдың мұрасын дәріптеп кейінгі толқында жеткізудегі еңбегіңіз өлшеусіз. Осынау шуақты да жаңылдыры күні өзіңізбен отбасыңызға мықты денсаулық, мол бақыт тілеймін. Абыройының биігінен түспей туған халқыңыздың сүйіктісіне бөленіп жүре беріңіз. Отантай Кәрібжанұлының 80 жылдық мерейтойына арналып ұйымдастырылған мерекелік кеш өнер мен мәдениет саласы қызметкерлерінің ұстазға құрметін паш еткен өнер алаңына айналды. Отантай Кәрібжановтың ізбасарлары, шәкірттері, әріптестері үшін оның мәдениет саласындағы 55 жылдық еңбегі елге қызмет етудің нағыз үлгісі. Отантай Кәрібжанұлының өмір жолы біркелкі тегіс болмағанымен, қажырлы қызметі, мәдениет саласына сіңірген еңбегі үнемі жоғары бағаға ие болып марапатталып отырды. Дегенмен, оның өзі өміріндегі ең үлкен марапат Қазақтың Абайдай ұлы перзенті дүниеге келген топырақта туып өсіп, Абай еліне қызмет еткенім деп есептейді.